Қыздарға әсемдік жарасады. Қазақ қашанда қызын гүлге теңеп, әсемдік пен сұлулықтың, алдарлы ақылдылық пен тәрбиеліктің ғажап бейнесі деп бағалайды. Армысыздар көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Бүгін біз жасанды сұлулық деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Айтар ой-пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Ал мен бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Блогер Дана Ерікқызы және бет әрлеуші Диляфруз Азизбек қызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа жоғарыда айтқандай, бүгін біз жасанды сұлулық деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Жалпы кез келген қыз келіншек әдемі болуды армандайтын шығар, иә? Мысалы, қазіргі алатын болсақ, қыздардың барлығы әдемі, иә? Жалпы, Дана ханым, өзіңізден бастағым кеп тұр. Жалпы, қазіргі қыздар шынымен әдемі ме? Керемет сұрақ екен. Әрине қыздардың бәрі әдемі. Қыз өссе гүлдің елдің көркі дейді ғой, жердің көркі дейді. Гүл өссе жердің көркі, қыз өссе елдің көркі дейді. Сондықтан да қыздардың бәрі әдемі. Енді менің сұрағым бір қызық естілген шығар. Жалпы қазіргі қыздар жаңағы жасанды сұлулыққа қарай бет алып кеткен жоқ па? Деген болатын негізгі мақсаты. Мысалы, табиғи сұлулық пен жасанды сұлулықты шатастырып алған жоқ па? Енді жастар жалпы еліктегіш қой, өте. Подростковый возраст дейді ғой, жеткіншек жастан, 12 жас қазір жеткіншек жас. Содан былай қарай уже қазірден көздерін бояп, қарандашпен бойап, қастарын бойап, амада жағып, уже қарасаң, қалада солай жүрет, яғни еліктегіш деген сөз. Енді ол жарайды, былай кішкене бір 16-17 жасқа дейін кәдімгі, сонда да олар табиғи сұлулықты сақтайды десек болады. Кішкене таналқа жақпайды, қалың қылып дегендей. Кейін уже 17 жастан былай қарай студенттік кезге өткен кезде қастарын мынандай 15 сантиметр ма қайырып алады. Еріндерін шамалары келсе операция жасатып жаңағы үлкейтіп алады. Енді оны табиғи сұлулық деп айта алмаймыз әрине. Ол жасанды сұлулық. Ол дұрыс емес деп ойлаймын мен көзқарасым. Дұрыс емес. Өзіңіз жалпы боянуға әртүрлі қазір мысалы ине салдыру деп жатырмыз, иә? Әртүрлі оталар бар. Оған көзқарасыңыз қалай? Мен жасым 40-та, бұйырса осы октябрьде 41-ге толамын. Ондай жасатып көрген емеспін. Өзім табиғи сұлумын. Енді слегка дейді ғой, ақырын жеңіл-желпі макияж жасаймын, өзім оны өзім жасап аламын. Тиін жағып, карандаш жағып дегендей. Атак қасты керіп, қабақты көтеріп, ерінді дүрдейтіп, бетінді тартып көрген емеспін. Енді оны үнемі теледидарда жүретін әртістер жасамаса, ондайға бет бұрмаса, жалпы қарапайым қазақ әйеліне қажет емес нәрсе деп ойлаймын. Жалпы ол өзінің бет күтімін білсе болды. Рахмет. Енді біздің студиямызға Диляфруз деген жапшасы әпәдемі қызымыз келіп отыр екен. Диляфруз, жалпы сіздің жасыңыз нешеде? 21-де. 21-де сіз, иә? Қандай оқу орында оқисыз? Мен визажист оқу орында жұмыс жасаймын. Жұмыс жасайсыз? Иә, осы мамандыққа. Бұл мамандыққа қалай келдіңіз? Негізі мен кішкентай кезден осы бояуға, бет әрлеуге қызыққан болатынмын. Әрбір қыз заты үйден шығар кезде не ернімізді, не болмаса бетімізді, не көзімізді бояп кетеміз ғой. Соған қарап қызықтым. Мен негізі колледж бітірген болатынмын. Колледждан соң Алматыда Сандыбек Сырға студиясына барып, арнайы осы оқуды оқыдым. Қазір жұмыс жасап жатқаныма 3 жылдың көлемі болды. Сонда басқа мамандығыңыз жоқ, тек осы бет әрлеуші мамандығыңыз? Өзімнің арнайы сән салоным бар, жеке меншік. Сол жерде жұмыс жасап жатырмын. Енді біз сізге қарап отырсақ, әдемі қасыңыз жаңағыдай боялған, көзіңіз боялған. Жалпы, неше жасыңыздан бастап бояна бастадыңыз? Мен негізі сол 14-15 жастан бастап қой. 15 жаста уже қыз бала деген достармен шығады, кешкі серуенге барады, ресторанға барады. Сол кезде жоқ дегенде кірпігімді ойып өтеді шығатын мүмкін. Бұған ата-анаңыз ешқандай? Қарсы емес. Өйткені менің анамның өзі сұлулықты жақсы көреді. Үйде жүргенде де әкемнің көзіне сұлу болып көрінуді ұнатады.
маған айтады, қызымка, давай тек қасымды оя жерінші, немесе көзімді оя жерші, қаз папам жұмыстан келеді деп отырады. Қазір сонда анаңызды өзіңіз бояйсыз ғой, иә? Дана ханым, Диляфрузға не айтасыз осы тұрғыда? Мен жаңа кірпік туралы айтып байқамаппын бағанадан. Мен жаңа былай макияж жасап берді, пудра жағып, румяна жағып, рахмет. Енді әркім өзі біледі ғой жалпы айтқан кезде. Әркімнің өзінің ол ішкі қалауы әр адамның. Оған сен былай жүр, былай тұр деп айта алмаймыз негізінен. Жалпы біздікі өзіміздің бір позициямызды білдіріп азаматтық пікір білдіру ғой. Әйтпесе жөн көрсету дегендей, әйтпесе әркім өзі біледі әр адам. Қалай не киеді, бетін қалай бояйды, ернін не істеп алады, кірпігін не істеп алады, қасын не істеп алады, оны өзі біледі. Сіздің қыздарыңыз бар шығар, иә? Менің қызым бар, менің қызым онда. Қазірден оғыз боянам дейді. Көшеден, двордан, ауладан көргені. Мама, мен кішкене осын, сен менде тең бар ғой, тең карандаш, соны жағайыншы деп қазірден маған менің косметикама жабысып жүр. Бірақ сіз түсіндіретін шығарсыз, иә? Түсіндіремін, иә. Яғни мен просто қорқатыным, қоғам әсер етеді ғой бәрібір орта, иә? Вот орта қатты сондай бір үлкен толқын мен соған бет бұрып бара жатыр да, сол кішкене соған қорқақтайсыз. Қорқақтаймын, иә. Ол өте кішкене қауіпті нәрсе деп ойлаймын. Жалпы жасанды сұлулық деп жатырмыз, иә, бәріміз боянамыз, әрленеміз, әсіресе тойға барарда, иә. Жалпы Диляфруз, айтыңызшы, осы косметиканың жаңағы теріге қаншалықты жаңағы зиян? Сіз білесіз ба, негізі косметика бұрынғынан бар. 18-ші ғасырдан бастап әйел заты еркек адамдардан айырмашылығы болу үшін көмір бар ғой, соны көзінің үстіне жағып жүрген. Ал ол көздерге зиян келтірген. Қазіргі таңда аллергия бермейтін, тері ауруларына қарсы косметикалар өте көп дамыған, сапалысын таңдай білсеңіз болды, ол бетке қатты әсер етпейді. Мысалы, сапалысы деп жатырмыз, сапалының өзіде жаңағы бағасы қымбаты, иә? Ал оған қол жетпейтін қаншама мысалы адамдар бар. Қазір сол үшін арнайы астына жаға себетін праймер база пайда болған. Оның жаңағы бағасы қатты қымбат емес. Сіз 700-800 теңге немесе 12.000-10.000-тың арасында қатты разница жоқ, айырмашылық жоқ. Тек қана оның жаңағы уақыты, ол базаны жағып болған соң тоналкамен тұрға 3 сағат жүруге болады. Ал сіздің қасыңыз өзіңіздікі ме? Мен қасым өзімдікі, мен өзім сызамын. Тек қана бояп қоясыз? Тек қана бояп қоямын. Онда біз қазір студиямызға жаңағы бір редактор қызымызды шақырсақ, сіз соны әрлесеңіз. Хабар соңына дейін уақытымыз бар. Әрлеп, өзгертіп. Айым, келесің ба студияға? Біз әзірге қазір айым қызымызды реттеп алғанша бірінші сюжетімізді көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ қашанда табиғатынан көріпті, ақыл мен парасаты үйлесім тапқан аруларды биік қойған. Алайда косметологиясының дамыған заманында нағыз сұлуды ажырата алмайтын жағдайға жеттік. Көркі көзді қуантқанымен жасандылығы жанға тәру бола алмас. Олай болса, арулардың бұл әрекеттері еуропалықтарға еліктеу ме, әлде көңіл толмаушылық па? Адамда ең біріншіден қызығушылық тұрады бойында. Сол қызығушылық ол эмоционалды сезім дейді. Сол эмоционалды сезімді бойына дарытып, одан барып еліктейді. Еліктегеннен кейін барып ақыл ойына кеңесіп, соны әрекет жасайды. Сосын барып жаңағы жасанды сұлулыққа бет бұрады. Жасандық сұлыққа бет бұру себептері әдемі болуға тырысады, әдемі жүруге тырысады, әдемі жаңағы көрінгісі келеді. Әсіресе ойлаймын, осы 17 жастан жоғарғы қыз балалардың соған бейім екенін байқап қалдым. Қазіргі уақытта елімізде блефиропластика, смаслифтинг, липосакция сынды пластикалық ота түрлері көп таралған. Оларды атамағанда косметологтарға жүгініп, кірпік жалғап, ернін үлкейтіп, ботокс сияқты әдістермен бетін жансыздандырып, жасандылыққа құштар боп тұрады. Ал оның денсаулыққа зиян екенін білеміз бе? Мәселен, кірпік жалғайтын желімнің химиялық құрамы өте жоғары. Табиғи кірпіктерді түсіріп, кері әсерін береді. Сондай-ақ, еріннің пішінін өзгерту үшін гель құйғызады. Кейде ол ісініп, іріңдеп, соңы жақсы болмай жатады.
Адам дүниеге келгеннен үш фактор әсер етеді ғой. Тәрбие, орта, тұқым қалаушылық. Мұның осының ішінде осы тақырыпқа байланысты жаған орта әсер етеді. Ол қай ортада жүреді, соған байланысты ол өзгергісі келеді. Қыз баланың оның өмірге деген қызығушылығы артады. Сол жағынан. Ал былай, егер де жасанды жасамай-ақ, табиғи сұлулықты біз қолдана біліп, соны ғана кішкене әрлендіріп жерсе, адамның сұлулығы соған жетпейді. Жаратқан иеміз Құран кәрімде адам баласын ең көркем мүсінде жараттым деген. Десе де, қазіргі қыз-келіншектер табиғи келбетінен айырылып, жасандылықты бірінші орынға қойып отыр. Мұндай әрекеттің салдары пайдасынан гөрі зиянға әкелмей ме? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз, біз тікелей эфирдеміз. Егер де сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 877-82, хабарласыңыздар. Енді жалпы жаңаға айтқан қызымыз орнына келіп жайғасты. Енді Диляфруз, айтыңызшы, жалпы бет әрлеуде неден бастау керек, қалай бастау керек? Бетін бірінші. Бетін бірінші тоникпен тазалап алдым. Өйткені күні бойы жүрді, әртүрлі шаң тозаңдар түсі мүмкін. Сондықтан тазалап алып, праймер шаштым. Беті кішкене свежий болып тұрады, таза болып тұрады. Енді мен қазір ылғалды болады. Сосын мен база жақтым. База бізде жаңағы 12 сағат бойы бетіндегі жаңа айтып кеткен тоналкамызды қорғап тұрады. Сонда жаңағы жағып жатқандарыңыздың барлығы косметиканың жаңағы зияндылығын терге дейін апармайды деп тұрсыз ғой, иә сонда? Қазіргі таңда барлығы ойластырылған, 21-ші ғасыр бәрі дамыған, сондықтан беттің кожасына жаңағы құртып алмау үшін барлығы жасалған. Рахмет. Ал енді жалпы Дана ханым, айтыңызшы, жаңа сюжеттен де байқадық, иә, жасанды сұлулық деген сонда бір біздің әдемі болып жүруіміздің бір себебі ғой. Жалпы көптеген адамдар қарсы, иә, өзіңіз де жаңағы жасанды сұлулыққа біраз қарсылық білдіріп отырсыз. Қалай ойлайсыз? Мүмкін әдемі болып жүру ешқандай жаңағы? Жоқ, ол сюжетті де айтып кетті ғой. Өзінің табиғи сұлулығын байланыстыра білсе, егерде онда болады деп. Бірақ та слишком баттастырып, бояп, бетіп қатты, және ерте жастан боянуға мен өте қарсымын. Ол қаншама не жағып, сақтағысы келсе де, бәрібір оны сақтай қоймайды ғой. Жалпы, неше жастан бояну керек? 25, 23, 24, 25 жастан шығар. Ерте емес пе? Мысалы, бүгінгі біздің... Қазіргі заманға ерте емес енді. Қазір енді 12 жасар қыздар боянып жатыр ғой. Біздің мысалы, қонағымыз Диляфруз 15 жасынан бастап бояна бастадым дейді. Мысалы, Диляфруз, айтыңызшы, 15 жасыңыздан боядыңыз. Қандай да бір кері әсері бар ма бет әлпетіңізге, жаңағы теріңізге деген сияқты? Негіз айтып жатады, жаңағы косметика ол... Жеп қояды дейді, иә? Қыз бала тез қартаяды. Жоқ болмаса кожаға әртүрлі проблемлі кожа пайда болады деп. Мен ол кезде бетіне қатты жақпайтынмын, только тек қана қасыммен көзімді ғана бояп жүретінмін. Содан кейін анам маған айта бастады. Сен бетіңді құртасың, сен бүйтесің деп. Сол қазір заман дамыған ғой, Инстаграм бар. Сол жерден көріп, сапалы жақсы заттарды алып бояна бастадым. Содан бетім құртылған жоқ, бетім өз орнында тұр, таза. Косметологқа барып тазартып тұрамын. Жалпы айтыңыздаршы, қазіргі кезде осы жақсы бояну дейміз, иә, косметика дейміз, оның барлығы жуылады, иә, ал жалпы ине салдыратындар бар, иә, ота жасататындар бар. Бұндайға көзқарасыңыз қандай? Енді бетті тартуды айтасыз ба, қабақты керу дұрыс емес шығар енді ол да. Жалпы табиғи нәрсеге қарсы келу деген өзіңіз ойлаңызшы. Мына өткенде ғана Жанар деген журналист қыз жазды ғой Инстаграмға. Бетіңізді қалай күтесіз деп көп сұрайсыздар деп сол туралы бір пост жазыпты, соны көзім шалып қалды. Сонда мен бәрін бетіме бәрін жасаттым дейді, бетімді тартқыздым да, қабағымды да тартқыздым. Ине де салдым. Мен ине де салғыздым, бәріне өкінемін деді ғой. Бәріне өкінемін, бәрі маған кері әсер етті.
қазір сол қайтадан өзімнің қалпыма келе алмай жүрмін. Сондықтан Ивам не советую деді, сіздерге де ондай нәрсені ұсынбаймын деді. Сіз өзіңіздің табиғи сұлумын деп отырсыз, е? Соны қалай жаңағы сақтайсыз? Не болмаса үй жағдайында қандай да бір маскалар жасайсыз ба? Вот дұрыс сұрақ қойдыңыз. Өте орынды сұрақ. Мен бетімді өте күтемін. Менің жалпы жаңа кім айтып атыр ғой, мен анам боян деп айтты деп. А мен анам наоборот боян ба дейтін. Боян ба, ештеңке жақпа, шашынды бояма, қартайып кетесің дейді. Қартайып кетесің, өзде солай жақпады, өзде өте жас көрінеді қазір мысалы. 60 алтыда мамам. Косметикамен қолданбайды. Опадалап жақпайды. Енді пудра жағады бір жерге тойға барған кезде, иә? Румяна жағады. Макияж жасатады енді неге барып. А былай жақпайды ештеңке. Әжімі де аз, сұп-сұлу мысалы. Сондықтан мен де, а мен бірақ та деске кіремде қатым мен, негізі студент кезімде, қазір есіме алсам. Кейін, одан кейін мен бетімді, өзімнің бет күтімімді айтатын болсам, қазір салқын сумен жуам. Мен ешқашан бетімді жылы сумен жумайым. Қан жылым дейді ғой, қатты таптастай су емес, жылы су емес, соның ортасында қан жылым су дейді ғой. Сонымен бетімді, прям бет сықыламаймын мен ешқашан одан бетімді. Бұлай шашып жуам бетіме. Білесі ба, менің өзім секретім. Жаңа жеңіл жасалған жаңағы мейкапыңызды немен сонда? Жай ғана салқын сумен кетеді ма? Жоқ, оны алатын тонигім бар ғой. Немен былай нетем, иә. А так одан кейін бетімді сол жылы сумен, қан жылым сумен жуамын. Содан кейін күніне бір ақ рет крем жағамын. Не түнде жатарда, не таңертең. Көбінесе таңертең жағамын. Одан кейін мен бетімді қиярдың қабығы бар ғой. Вот сонымен мен қияр жейміз ба? Мен обязательно оның бәрін жинап қоямын да. Сонымен ерінбей телефон қарап отырсам да, телевизор қарап отырсам да. Үнемі соны жағып сүртіп отырамын. Ал тоналка жаңағыдай, пудра дегендер бар, иә, қазір? Пудраны мен вообще қолданбаймын. Тоналканды редко тойға барған кезде ғана. Жалпы сонда сіз үй жағдайында жаңағы әртүрлі өзіміздің халықтық косметика деп айтып жатырмыз ғой, сондайлармен қолданасыз ғой? Кремдер мерекейде болған, мен жалпы өзіме өзім легкий макияж жасай аламын. Мерекейде болған кезде 5 жыл бұрын олар кәдімгідей өстіп отырғызып қойып үйретті бізге, тура өстіп. Мынаны жағасың, ана мысалы мына тоналканың астына жағатын крем болады. Енді ол кезде ойыңыз басқа болған шығарсыз. Жоқ, енді легкий макияж можно же, бірақ та мен бүйтіп баттастырып жап жас қыздардың тоналка, иә, оның астына жағатыны бар, оның сыртынан румяна бүйтіп жаққан кезде прям беттер қалың болып көрініп тұрады ғой, неестественно да. Вот оған қарсымын. Сондықтан да соның бәрін үйреткен. Мен өзіме өзім макияж жасай аламын. Мысалы енді Дана ханым дұрыс айтып отырсыз. Жалпы қазір үлкейген ерін, керілген қас деп жатырмыз. Тіпті мына көздің жаңағы жан-жағы да қабақты да сызық жасап алатындар бар ғой. Қалай ойлайсыз, бір шетінен бұл ыңғайлы деп ойламайсыз ба? Уақыт үнемдейді. Таңертең мысалы жұмысқа бара жатқанда қабақ боянуға уақыт кетпейді деп сызып алу ма карандашпен? Соларға жаным ашиды, неге сөйтеді екен, қалай қорықпайды екен деп ойлаймын мен. Өте мына көзің айналасындағы, мына көзің айналасында одан кейін мен бірінем, мына көзің айналасында жаққан кезде көз өте нәзік қой, өте нәзік, мына жерді байқау керек, былай ақырын жағу керек, мына көзің айналасында әжім түсіп кетеді әйтпесе. Вот, а олар көзін бүйтіп ұстатып тартқызып тұрып еще былай ана жерін сыздырады, иә, көздің үстін. Ол зақым келе ма деп мен қорқамын. Мысалы мен өйтіп ондайға барғым келетін шығар, бірақ та мен қорқамын ондайға, өзімнің немді бермейді. Білмеймін, енді өздеріне удобный адамдар жасататын шығар, енді әркімнің өз еркі ғой. Енді Диляфроз айтыңызшы, міне Дана ханымның жаңағы 41-ге толам дедіңіз, иә, 40-тан асқан, бетінде бірде-бір әжімі жоқ, табиғи сұлу болып отыр, иә. Ал сіз неге жаңағы ерте бояндыңыз, әжім түсіп кетеді деп қорықпайсыз ба? Жоқ, мен қорықпаймын, өйткені қазір барлық зат дамыған. Қазір 80-дегі апаның өзі де жас көрінгісі келеді ғой, барлық затты қолданады. Бұл өмірде бірақ рет келетін болғандықтан бәрін көру керек деп ойлаймын. Сонда демек сіз жаңағыдай әжім түсіп жатса, иә, ота жасатып не болмаса ине салдырып дегендей, ондайдан қорықпайсыз, иә? Қорықпаймын. Жасатып аласыз, иә? Түсінікті. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін біз жасанды сұлулық деген тақырыпты әңгімелесіп отырмыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Жалпы Дана ханым, ине салдыру деген
жалпы өзіңіздің құрбыларыңыздың арасында, жаңақ таныстарыңыздың арасында бар шығар ондайлар? Бет кейіне салыма? Мысалы, жаңағдай әртүрлі үй жағдайында, мысалы, маскаларды жасап, әуреленбей, косметологқа барып, бір-екі рет жаңағы ине салдырып, әп-әдемі болып, әжімдер тартуға болады. Сіз бұған қалай қарайсыз? Жоқ, ол маскаларды әжім тарту үшін ғана жасамайды ғой. Жалпы бетті ылғалдандыру үшін де жасайды ғой. Мысалы, Мэри Кей да болсын, көптеген неше түрлі Фейберлик да болсын. Сондай маскалар бар, бетті ылғалдандырып тұру керек негізі. А так, білмеймін, ондай адамдарды мен енді өзім Инстаграмда оқи қарап отырам. Бәрі өкініп жатады мен көр. Соны жасатып, кейін бекер сөйтіппін, өйткені беттерінің мына жерлерінен көрініп тұрады, мына жер бөлініп тұрады былай. Бірақ көпсі зиян емес деп жатыр, иә? Мысалы, ботокс ол жаңағы 3-4 айда кетіп қалады деп жатыр, иә? Жалпы Дилефрус, сіз айтыңызшы, жаңағы ине салдырғаннан кейін, ботокс жасатқаннан кейін бетіміз салбырап, иә? Жаңағыдай теріміз жаңағыдай басқаша не қалыпқа келіп сөйтіп кетпей ме? Ең бастысы жақсы клиника мен жақсы дәрігер табу ғой. Егер сіз жақсы сапалысына барсаңыз, сізге ондай проблемалар болмайды. Демек, сұлу болу үшін қаражат та керек, иә? Жалпы ине салдырудың өзі біршама жаңағы қаражат тұрады ғой, ақша тұрады, иә? Мен ондайға қызығып та көрмеппін, білмеймін даже. Қанша тұратынын? Қанша тұрады, Джилиафру, сіз білесіз ба? Енді сіз визажистсіз, иә, бет әрлеуші. Бұның барлығынан хабардар боларсыз. Иә, қазіргі таңда қас жасату 15 мың 20 мың көлемінде. Бетті тарттыру ең қымбаты қазір бетті тарттыру болып табылады. Ботекс деп айтады ғой. Ботекс, иә. Бетті тартқан кезде ол жаңағы жас көрінеді. Ол қазіргі таңда 600 мың мен 900 мың арасында бағада тұрады. 600 мың 900 мың арасында. Сонда жай адамдар жаңағыдай, иә, жасата бермейді, демек жаңағы қалтасында ақшасы бар, иә, сондай адамдар жасатады. Ал Дилефрус, жалпы осы уақытқа дейін 21-де дедің жасыңыз, иә, ондай ештеңке жасатып көрген жоқсыз әлі, иә? Тек қана боянасыз, иә? Иә, мен қазір тек қана осы өнімдермен боянамын. Мен болашақта енді 40-тан асып жатқан кезде жасатасыз, ойыңыз бар. Иә, жасататын ойым бар. Мен де әдемі болып жүргім келеді, әдемі апа, әдемі әже болғым келеді. Енді әдемі апа, әдемі әже демекші, қазір жас қыздар деп атырмыз, иә, бірақ жаңағы үлкен апайларымыз да, иә, әжелеріміз де жаңа қастарын сыздырып алған, иә. Енді ол бізге бар ғой, мына шетелге еліктегішпіз ғой біз. А қазір шетел уже бұл кезеңден өтті. Қазір олар наоборот табиғи сұлулыққа көшіп жатыр, иә. Өзіңіз интернетті ашып қараңызшы, мен осы хабарға келер кезде қарадым. Россия, Европа, бәрі қастан да отказ беріп жатыр, ерінен де отказ беріп жатыр, кірпіктен де отказ беріп жатыр екен. Міне, мен өзім информацияны ақпаратты қарап шықтым. Сондықтан да даже өткенде бір әртіс өзінің кәдімгі даже шашын деп боямайды, өзінің кәдімгі ағараласқан шашы, иә, енді 30-дан асқаннан кейін ақ кіре бастайды ғой, иә. Бетінде де қажы сондай ана не жоқ. Мысалы 50-ден асқан біздің әншілерде де бәрінде әжім бар, бәрі тоналкамен жасырады ғой оны. Оны жуып қалса, әртістіне сахнадан тыс жерде көрсеңіз танымай қаласыз ол кісілерді, шыны керек. Сондықтан ондайдың бәрінен кәдімгідей отказ берген, өзі кәдімгі табиғи. Айтады, мен өзімнің кәдімгі осы әжіммен сұлумын деп бетіп елге қарап, сондай трендті ұсынуда қазір. Сондықтан бұл кезеңнен бізде өтеміз деп ойлаймын. Өтеміз деп ойлаймын. Уақытша нәрсе ғой сонда. Уақытша нәрсе. Мынаның бәрін әйтпесе, негізі табиғи күшті сұлу болу үшін, негізі ше, мына Санди Бексырға деген керемет бізде визажист бар ғой, бәріміз білеміз, бүкіл әншілерді бояйды. Сон мына дұрыс бояну үшін мынаның бәрі керек. Мынау қанша теңге деп ойлайсыз мысалы? Бұл сізде де менде де болу керек та. Одан кейін бұл өмір бойы емес қой, айына екі айда бір алып тұру керек. Өзіңіз ойлаңызшы, бұл реальный нәрсе ме? Не реальный? Қанша тұрады? Жалпы осы косметиканың барлығын есептеп көрейікші. Мен санамаппын. Қазір примерно қанша болады? Шамамен қанша деп? 300-400 мың көлемі шығар, өйткені мына хайлайтердің өзі қазіргі таңда 15 мың теңге тұрады. 15 мың тұрады. 15 мың. Кішкентай ғана хайлайтер. Офра
Ненка, фирмазнака, он без мультингетра. Сезна бояйтен, арбит кистичкарный музе, натуральный боб табла другой, усисим на жогар боб табла. Сонда, сез, ешь кандай жангардай арзан зацал майсиз, я сапалы дүниелер даласыз, я? Я, тек кана, визажист, азема бояп кана емес, сапал заттарды колдану керек. Саған егер клиент қайта келсін десеңіз, жақсы жаттармен, жақсы материалдармен жұмыс жасау керек. Рахмет, Гүлфайрус. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жадырап отам. Мына бүгін сұлулық жөнінен әңгіме болып отыр екен. Әлгі қазақта айтады ғой, сатып алған аурудың емі жоқ деп. Сондықтан да мына сатып алған сұлулықтың маған қажет не деп ойлаймын. Өйткені адамның өзінің табиғи сұлулығы, өзінің әдемілігі жақсы. Кейбір мынасыны бірінен бірі ауымайды ғой, бірінен бірі ауымайды, бір инкубатордан шыққан сияқты, қасы да бір жаңағы кірпігі де бір, түрі де бір, адам айырмайды қазір. Мысалы мына үйленгенше сондай бір әдемі болып барады. А үйленгеннен кейін үйіне барып жуынады, шайынады, содан кейін оның ана күйеуіне не деп айтады. Осыны айтайын деген менде. Сондықтан мына жігіттер қыздардың құлағын алтын сырға жаңағындай немене еді, жігіттер табиғи сұлулықты жақсы көреді. Анадай жасан сұлулықтың қажеті жоқ. Сонымен ойым шашырап отыр да айтайын деп отырған. Кейбір қыздар, кейбіреулер сұп сұлу әпеден болады, бірақ сүліктей бір сұп суық болады да ішкі дүниесі суық болады. Ол адамның ол сыртқы сұлулығын емес, адамның ішінде болу керек. Мейірімділік болу керек, кішіпейілділік болу керек. Сондай қайырымды, иманды болса, мен сұлулық деп мен осыны айтар едім. Сондықтан да анау жаңағы әрлеуші қыздың өзінің қасы әдемі екен, өзінің түрі әдемі, ары қарай жасамай ақ қойшы. Сол ботокс дей ме, мотокс дей ме, немене пайдалану, еріндерін дүрдитіп алады. Сондайлардың бәрін жас қыздарға алтын, құлақтарын алтын сырға, өз табиғаттарыңды жаңағындай сақтасы екен деп ойлаймын. Үлкен адам болып бізде боянамыз, бірақ анандай бәлелерді көрмеппіз. Сондықтан да қартайғанда өздерің кішкене бояйсыңдар ма, жоқ басқа жасайсыңдар ма, оны өздері біледі. Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, хабарласып өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге көп рахмет айтамыз. Қымбатты көрермен, біз жасанды сұлулық деген тақырыпта әңгімелесіп отырмыз. Айтар ой пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал естеріңізге сала кетейік, Талдықорған қаласының коды 877-82. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейнесюжетті бақылайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Әсем дүниеге сұқтанбайтын жан жоқ шығар сірә. Кім-кімді алсаңыз да әдемілікті сүйет, көркемдікті қалайт, үйлесімділікке ұмтылады. Ал әйел сұлулық символы. Оның көркем дүниелерге қызығуы да заңдылық. 21-ші ғасырда сұлулыққа деген талғам да уақыт өте өзгеруде. Бүгінде қас, кірпік, тырнақ күтіміне көп көңіл бөліп, бет әлпетіне өзгеріс енгізуді қалайтын арулар қаншама. Көріксіз адам болмайды, күтімі жоқ адам болады, дейді Мэрилин Монро. Әйел адамның өзін күткені, өзіне көрсетілген құрметі деп есептейтіндер де аз емес. Сұлулық деген негізі ұғым екіге бөлінеді, жасанды және табиғи. Табиғи ол ешқашан біздің сәнімізден кетпейді, оның орны бөлек. Бірақ та қазіргі жасанды сұлулыққа көп адамдар қарсы болып жатыр. Мысалы, ота жасатады жаңағы әртүрлі, иә, бетті тартады дейді, блефиропластика дейді. Ол нәрседен қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені қазіргі медицинамыздың дамуына байланысты лазермен әдемілеп оны жасап қояды. Ол нәрседен қорқудың қажеті жоқ, денсаулыққа ешқандай зиянын тигізбейді. Және де мына қазір кірпік жапсыру, қасқа татуаж жасату, жаңағы стрелки дейді ғой, көздің үстіне стрелки салу, ерінді жүргізу, иә, тырнақ жапсыру, ол да егер өз орнымен, өз есебімен бәріне бет әлпетке сәйкес жасалатын болса, неге оны жасамасқа? Ер адамдардың, сондай ақын жазушылардың шабытын ашып, осы сондай өлеңдер, қандай әдемі-әдемі өлеңдер жазуға жаңағы итермелеген осы біздің сұлулық.
Адам өмірге бірақ рет келеді. Қалағанша өмір сүргені де жөн шығар. Мүсінін өзгерту дегеніміз әдемі болудың бір мүмкіндігі болар. Сұлулықтың өлшемі де, қабылдануы да әртүрлі екені тағы бар. Тек тән сұлулығымен қатар жан сұлулығына да күтім керектігін естен шығармайық. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Дана ханым енді жаңа сюжеттен көргендей айтып жатыр, я, бұның денсаулыққа ешқандай зияны жоқ, я, татуаж жасатамыз, жаңа көзге стрелки дейміз, я, жүргіземіз, ерінділ кетеміз. Мүмкін сіздің болашақта бір ойыңыз өзгеріп, жаңағыдай осындай қадамға баруыңыз мүмкін бе? Қандай? Жаңағыдай, әжімдерді тарту дейміз, қаш жасату дейміз, ерін үлкейту дейміз. Жалпы енді мынаны түсінуіміз керек та, бағдарламаның тақырыбына байланысты. Сұлулық деген әрине керек ол әйел затына, иә, әйел заты үнемі әдемі болу керек, айнаға қараған кезде өз-өзіне ұнау керек. Самооценка деп жатамыз, иә, соның бәрі ол соған байланысты ғой. Бірақ табиғи сұлулығын жоғалтып алмай, екеуін үйлестіріп жасауымыз керек. Одан кейін жаңа тағы да эфирден айтып жатырсыздар, сюжетте визажист кісі айтып жатыр, оны керек бізге деп. Әрине керек, просто біз оның орнын білуіміз керек. Мысалы, жаппай қазіргі көшеде, қазір біз неден қорқып отырмыз, бұл жердегі проблема не, ол мына макияж керек, керек емес деген нәрсе емес бұл жерде. Бұл жерде орнымен қолдана білу деген нәрсе. Яғни көшеге шықсаң, қазір даже сол көзін былай сызбай, туш шақпай, боянбай шыға алмай кетті да қыздар. Вот содан қорқуымыз керек. Яғни ол тойға барған кезде, бір осындай бағдарламаға шыққан кезде керек нәрсе, әрине ол жерде сен боянбай бара алмайсың, макияж жасамай. Ол заман талабы десек болады, бірақ та енді сол керек екен деп баттастырып жағуға қарсымын. Бұл бір ма? Екіншіден жастардың ерте боянуына қарсымын, ерте жастан. Ол как не как қанша сақтайтын ішінен крем жақса да бәрібір әсер етеді. Бәрібір әсер етеді ол, бәрібір. Ол бәрібір зат қой, ол сақтап тұрса да оның ішінде значит химикат бар деген сөз, иә. Сондықтан ол бәрібір бөлінеді деген нәрсе. Бұл екі, иә, яғни ерте жастан. Осының аражын кішкене ажыратып алуымыз керек, мүлдем керек емес емес. Одан кейін жаңа апай телефон шалды ғой, сол мен айтайын деп отырған ойым болған, қазір көптеген қыздар бір-бірінен алмайды, иә, одан кейін қатты боянады, инстаграмда фотоларының бәрінде әдемі, тойдан кейін бетін сүрткен кезде вообще 180 градусқа вообще басқа адам. Мысалы қазір ер адамдар бар содан ажырасып, иә, ер адамдар көбінесе айтып жатыр екен, иә, жаңағы Тұрсынбектің де жаңағы күлдіріп айтатын әңгімесі бар еді ғой. Жаңағы мен жүрген қыз қайда кетіп қалды деген сияқты, иә. Жаңағы боянып алып, ертеңінде бетін жуса танымастан, иә, танымастай өзгереді. Вот. Сондықтан да осындай нәрседен сақ болуымыз керек. Иә, жаңағы айтып жатады ғой, әйелімнің түрі тойдан кейін белгілі болып деп, иә. Гүлфайрус, сіз қалай ойлайсыз осы пікірлерге? Мен ойлаймын, жаңағы күні бойы қыз біз визажистер ойлайды ғой, көбісі осындай қатты макияжбен жүреді, күнде жігіті танымай қалатындай болады. Апамның жаңа тәтемнің сөзіне қосылмай ажырасып жатқандар да бар деп айтып жатыр ғой. Енді жігітпен жүрген соң қазіргі таңда табиғи макияж модада, сәнде, иә, қазақша айтқанда табиғи макияжбен мен күнделікті жүре беремін. Бүгін студияға болғандықтан осылай боянып келдім. Менің қазір жігітім, менің түрім қандай болатынын біледі, мен қатты айырмашылық болмайды. Негізгі косметика адам қыз баласының бетіне 30% сұлулық береді, 70% адамның өзінің сұлулығы болады, табиғи сұлулық. Сол біз тек қана өзінің сұлулығын одан сайын әсемдене түсіреміз. Мысалы қазір психологтар былай деп айтады екен, иә, жалпы Алланың берген жаңағы табиғи сұлулығын мына косметикамен жаңағыдай бетімізді әрлеп аламыз, иә, соған жаңағы қарсы емеспіз ба? Сонда біз қарсы шыққандық емес па? Білмеймін. Дана ханым, айтыңызшы. Өзімнің пікірімді айттым ғой, иә, мен 180 градусқа кәдімгідей өзгеріп кетуіне қарсымын. Мысалы бояндырған кезде қатты бояндырып жібереді ғой, вот ол дұрыс емес. Ал енді табиғи күнделікті макияж дейді ғой, ол болады енді. Одан кейін танымастай өзгеретін қыздар бар, олай кірпігін алып тастаған кезде
қасын жуған кезде басқа қыз болып шыға келеді ол, иә? Көзінің бәрін, мына бояудың бәрін тең, неше түрлі тең жағады мысалы. Сол кезде өзгереді, сол кезде кекілжің болып жатқанда қас. Жалпы енді сонда қараңыздаршы, Құдайдың берген жаңағы әдемі түрімізді, иә? Жаңағы табиғи сұлулығымызды қандай болса да бізді жаратты ғой, қандай ғой, ал біз оны жаңағы әрлеп аламыз, иә? Операция жасаймыз, ине салдырамыз деген сияқты, иә? Бұл сонда Құдайға қарсылық шыққанымыз емес пе? Телефрус, қалай ойлайсыз? Білесіз ба, қазір жаңағы Құдайға қарсы деп айтып жатырсыз ғой. Қазіргі таңда мұсылмандардың да салоны ашылған, сұлулық салоны. Ол жерде бояйды, беттерін сылайды. Мен ойлаймын, Құранға бұл Аллаға қарсы болған кезде намаз оқитын сәнді қыздардың өзі ондай салон ашпайтын еді, ондай жерде жұмыс жасамайтын еді, келмейтін де еді. Қазіргі таңда барлығы дамыған. Сіз намаз оқысаңыз да, сізді қасыңызда әдемі жасап береді, бетіңізге жақсы тон таңдап береді. Сондықтан мен ойлаймын, бұның бәрі қарсылық жоқ. Сіз макияж туралы сұрап тұрған жоқсыз, бұл жерде ана операция туралы. Операция, ине салдыру деп жатырмыз, иә? Кішкене жасату. Иә, ажыратып алуымыз керек. Макияж басқа, бетке операция жасау, тарту ол басқа, иә? Ол кішкене терге байланысты. Мысалы, қартаюдың да өзі бір әдемі қартаю деп жатамыз ғой, иә? Қымбатты көрермен, дәл қазір біз жарнама, бізде жарнама, жарнамадан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін біз жасанды сұлулық деген тақырыпта әңгімелесіп отырмыз. Егер айтар ойларыңыз болса, хабарласыңыздар. Телефон нөміріміз 40-17-57. Енді жалпы жасанды сұлулық, ота, жаңағыдай ине салдыру деп жатырмыз, иә? Дана ханым, айтыңызшы, олардан басқа да жаңағы бізде тырнақ жасатамыз, иә? Кірпік жалғатып аламыз, қасымызға татуаж жасатып аламыз, иә? Жалпы тырнағымыз дұрыс па жасатып жүргеніміз? Жоқ әлде жаңағы хадистерде де айтылады ғой, иә? Тырнақ жасау жаңа күнә деп жатамыз. Тырнақ жасау болғанда тырнақты өсіру ғой. Тырнақты өсіру, енді өзіңіз қараңызшы, бұл гигиенаға жатпайды ғой. Тырнақ өсіп, еще оның сыртына тағы да жабыстырып алады бүйтіп, клейлеп. Оның клейі бір зиян, оның арасына кіретін микробтар бар, ол екінші зиян. Яғни ешқана гигиенаға жатпайды деп ойлаймын. Мен өзім білмеймін, мен өсірмеймін де міне, бірақ мен саусағым әдемі ғой, қараңызшы, әдемі ма? Өсірмеймін, ешқандай ештеңке жабыстырмаймын, иә? Кәдімгі просто ана несімен алып қоямын, болды, иә? Еттерін алу бар ғой, соны аласың, болды, әдемі крем жағып қоясың, өстіп әдемі. Иә, айтыңызшы, жалпы осы адамның жаңағы ағзалары, иә, ішіндегі ішкі органдары тырнақ арқылы демалады деп жатамыз. Қаншалықты рас? Тырнақ арқылы демалады? Оны білмеймін енді. Мен жалпы енді тырнақ дегенді өсіруге өте қарсымын. Одан кейін оны бүйтіп жабыстырып алады, иә? Иә, сол демаламай қалады ғой, ауа кірмейді. Ауа кірмейді. Бір жыл жүреді сонымен. Еще ол сынып қалады біреуі. Біреуі сынып қалған, қалғандар ұзын-ұзын онымен жүреді. Бір ай жүреді, иә? Сөйтіп бір жыл жүргеннен кейін оны алған кезде көрсеңіз тырнақты. Байқұс тырнақтан бәрі сырылып-сырылып кеткен. Жан-жағының бәрі, енді білмеймін енді, қарауға қорқынышты. Одан кейін оның өзіне бір жыл күтім керек шығар ол тырнаққа. Сондықтан жаңа сіз айтып отырсыз ғой, Алланың берген жаратқан табиғи сұлулығына вот қастандық деген сол. Түсінікті. Зиляфрус, айтыңызшы, сіз жалпы қарап отырсақ, сізде де, иә, тырнақ өсіріп, тырнақ туралы не ойлайсыз сіз? Жалпы өсіру дұрыс емес деп жатыр Дана ханым. Мен ойлаймын, ішінде шайтан ұялайды, астында жаңағыдай деген сөз кір болады, иә? Сіз оны тазалап әрдайым. Өз адам, әрбір адам өз-өзін жақсы көрсе, таза ұстайды барлығын. Егер өзіңіз әдемі, өзіңе сенімді болып жүретін болсаң,
тырнақтар жасатуға болады. Енді Диляфрус ханым өзінің жаңағы әдемілігіне қандай сұрақ қойсақ та жаңағы жауабын тауып жатыр ғой, иә. Болып қалдыңыз ба, аяқтап қалдыңыз ба? Бізде қазір бүгін эстет макияж болып жатыр. Смоки айс эстет. Ол деген қандай сонда эстет макияж дегеніміз? Көрермендеріміз көріп отыр. Смоки айс эстет деген ол жаңағы көзді үлкейтіп, бұл қыздың көзі, моделіміздің қызы көзі үлкен ғой, одан сайын үлкейтіп әдемілік беру көзге. Қоңыр, қоңыр. Керек пе жалпы көзіңіз үлкен болса, иә, одан самайын үлкейту ол жаңағы қалай болар екен? Енді қосама жаңағы әдемі көздерін, не болмаса жаңағы көздерін керісінше әдемі көздерін көрсетпей қалама, или жасанды көрсе жаңағы әдемілік болып саналады? Жоқ, біз енді бұл макияжды күнделікті қолданбайды ғой. Бір тойға барар кезде немесе осындай жерлерге келетін кезде жасатуға болады. Одан сайын әдемілік қосады көзге. Түсінікті. Бірер минутта біздің хабарымызды аяқталады. Тезірек аяқтасаңыз. Дана ханым, Диляфрус ханым аяқтағанша жалпы хабарымызды қорытындыласақ, көріп отқан көрермендерімізге өзіңіздің бір-екі ауыз сөзіңізді айтсаңыз, жалпы жасанды сұлулықты жаңағы қолдануымыз керек па, жоқ әлде тек қана табиғи сұлулыққа өтуіміз керек па? Сіз жаңа барлығын айттыңыз ғой, бұның бәрі уақытша деп. Жалпы ойыңызды көрерменмен бөлісіп кетсеңіз. Енді мен бағанадан өзімнің ойыммен бөлісіп жатырмын. Жалпы қарсымын, өзімнің ойымда қалам. Әркімнің өзінің ой пікірі әртүрлі, бес саусақ бірдей емес. Қанша жер бетінде адам бар, сонша пікір бар. Бірақ әркім өзінің ойымен, өзінің қалауымен өмір сүреді. Ешкімге, мына қызымызға да қарсы емеспіз, иә, өзі осылай боянғысы келді, өзі боянды, тырнағын өсіргісі келді, өсірді. Мен қарамаппын да жаңа байқап отырмын сіз айтқанда. Сондықтан әркімнің өзінің қалауы, мысалы, сіздің, менің, оның. Бірақ енді сіз шақырып отырғаннан кейін, осындай сұралғы деген бағдарламаның бір сағаттық бағдарламасы арналғаннан кейін көрермендерге ой-пікірімізді айтуымыз керек. Мен жалпы қарсымын, табиғи сұлулыққа жетпейді ешқашанда. Өздеріңіздің ол табиғи сұлулықты сақтай білуді өнер дер едім. Қазіргі мына заманда. Мысалы, мен сияқты деп қойып, сіз қойсаңыз да болады. Мен сияқты деп қояйын, иә. Бірақ та бәрі в меру дейді ғой, өзінің шегімен болса деп ойлаймын, кәдімгідей. Шегара болады ғой. Бір қатты сондай, мысалы, күнде-күнде тоналка жағуға қарсымын мен өте. Пудра жағуға да қарсымын. Білмеймін, мен онсыз да жүруге болады негізі. Бірақ оған үйреніп алған адамдар, вот мен мерекеде істеген кезде мен күнде-күнде боянып көрдім. Күнде-күнде тоналка, үстінен румяна. Одан кейін уже соған үйреніп алады екенсің. Диляфрус, айтыңызшы, тоналксыз, пудрасыз күнделікті жүре беруге бола ма? Әрине болады. Сіз тоналка жақпай ақ кірпікті бояп қойса болады ғой. Сіз қалай жүресіз күнделікті? Мен бетіме күтім жасап болғаннан кейін арнайы тоналка, жаңағы пудраны жағамын. Өйткені менің жұмысым, маған клиенттерім өзіме байланысты, мен қалай көреді, өздері де соған байланысты сұлу болады. Сондықтан сіз жаңағы өзіңізді бірінші сұлу қылып аласыз да, клиенттеріңізді бояйсыз, иә. Хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Диляфрус, жаңағы қызымызды көрсетсек көрерменге. Бізде мен проблемный кожа екен бетінде жауып үлгерген жоқпын бағдарламаның. Жаңағы аз уақыт болғандықтан көздер, кірпік жабыстыру керек бізге. Енді бізде уақыт тығыз, бір сағат қалай өте шыққанын өзімізде білмей қалдық, иә. Жалпы сұлу болу үшін қанша сағат керек? Қанша сағат осылай? Негізі бір жарым сағат кетеді. Бір жарым сағат кетеді. Бір қызға бір жарым сағат кетеді. Толығымен бетін жаңағы әрлеп бояндырып біткенше, иә, бір жарым сағат кетеді. Хабарымыз аяқталуға жақын, Диляфрус. Қазір айымды. Дана ханым, сізге қалай айым? Күшті, әдемі. Әдемі көйлек киіп тойға барса болады. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Алматы облысы Талғар ауданынан. Тыңдап отырмыз. Мен жаңағы қыздардың өте бір неге беріліп кеткендеріне мен де қарсымын, мысалы. Қас, көз, кірпік жалғайды, тырнақ. Оның бәрі, мысалы, жалған дүние ғой.
жена тіршілікте имани жүрекпен, таза мейіріммен өссек, соның өзі бізге жеткілікті ма деп ойлаймын. Рахмет көрермен, пікіріңізге. Айым, сіз көрсет шықсаң, Дана ханым, мінекей қызымыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.